Саяси лауазымда отырған президенттің туыстары қызметінен кетеді. Қазір жолдауда айтылған тапсырмаларды жүзеге асыру тетіктері талқыланып жатыр. Бұл туралы әділет министрі Қанат Мусин мәлімдеді. Мемлекет басшысы жолдауда саяси реформалардың 10 бағытын ұсынған. Олардың арасында президент өкілеттігі де айтылған еді. Әділет министрі мемлекет басшысының жақын туыстарына кімдер жататынын атады. Сонымен тізімге президенттің ата-анасы, балалары, асырап алушылар кіреді. Ата-анасы бөлек ағайындардың аға інілері мен апа-сіңлілері, атасы, әжесі, немерелері де жатады. Президент жекжаттары ерлі-зайыптылардың жақын туыстары да басшылық қызметте бола алмайды. Осылайша оларға енді премьер-министр, сенат, мәжіліс төрағасы, министр, облыс, аудан тіпті ауыл әкімі болуы да тыйым салынады. Самұрық-Қазына, Бәйтерек сияқты ұлттық компанияларда да басшылық қызметке жол жоқ. Министр суперпрезиденттік пен президенттік форманың аражігінде түсіндірді. Саң жобалары қазір дайындалып жатыр. Парламенттің қарауына биыл тамыз айында жолданып, жыл соңында оларды қабылдау жоспарланып отыр. Аудандық облыс әкімдерінің шешімдерін бұрын президент любой әкімнің шешімдерін бұзуға құқысы бар еді. Енді қазіргі өзгерістерге сәйкес бұндай нелерді президент енді жасай алмайды. Ол шектеу емес пе? Конституциялық өзгерістер бойынша ол тек қана сол органдардың төрағасын ғана тағайындалады. Ол шектеу емес пе?